Қарағанды облысының Абай ауданындағы гидроэлектростанциядағы жарылыстан кейін өңірдегі барлық жылу орталықтары түгел тексерілет. Кеше орталықтағы қазандықтың бу құбыры жарылып, 62 жастағы слесар қайтыс болды. Тағы 3 жұмысшы ауруханаға жеткізілді. Ал Маңғыстауда жолаушылар пойызында газ баллоны жарылып, 5 адам зардап шекті. Денелерін күйік шалған науқастардың жағдайы өте ауыр. Қарағанды облысының Абай ауданына қарасты Топар кентіндегі ГРЕС 2-де қазандықтың бу құбыры жарылып, салдарынан бір жұмысшы мерт болды. Тағы 3 адам ауруханаға түсті. Қазір станцияда жөндеу қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп, апаттың себебі тексерілуде. Кәсіпорын басшылығы қайтыс болған жұмысшының отбасына көмек көрсететін болды. Маңғыстау облысындағы Бейнеу ауданынан 80 шақырым жерде Маңғышлақ Ақтөбе пойызының жүк вагонында газ баллон жарылды. Оқиға таңғы 4:30-да болды. Салдарынан 2 жолсерік, инкассатор мен Қазпошта қызметкері және оның 10 жасар ұлы зардап шекті. Олардың жүк тасымалдайтын вагонға қалай отырғаны белгісіз. Өртенген вагон Қазпоштаға тиесілі. 4-5 литрлық газ баллонының жарылуынан пайда болған. Пойыздың жаңағы өрт шыққан вагоны толығымен жанып кетті. Ол жаңағы өзге вагондарға өрт таралмау үшін ол жаңағы жолаушылар пойызынан ажыратылып, қазір ол жерде арнайы зертхана жұмыс істеп жатыр. Ал Павлодарда сауда үйі өртеніп, 200-ге тарта адам жұмыссыз қалды. Нысан тұрғын үйге жапсырлас салынған. 50-ден аса дүңгіршекті жалын шарпып, құтқарушылар дүкен ішіндегі адамдармен бірге пәтерлердегі 70-ке жуық тұрғынды сыртқа шығарды. Құны 2 миллион теңгеге жуық тауар жарамсыз болып қалды. Кәсібін сақтандырғандарға біраз жеңілдірек болар. Ал біз жұмыссыз қалмас үшін далада сауда жасауға рұқсат берулерін сұрадық. Қала әкімі келді. Бәрі көмектесеміз деп жатыр. Жергілікті билік өртенген аумақты тез арада жөндеуге уәде берді. Сондай-ақ ғимарат қайта іске қосылғанда кәсіпкерлерден 2 ай қатарынан жалға алу құны алынбайды. Аягөз Оралбайқызы, Дзелбай Нұрбай, Қазақстан ұлттық арнасы, аймақтағы тілшілердің көмегімен.